Қорқыныш бұл да бала сезімі. Негізі қорқыныш екі түрлі болады. Инстинкті қорқыныш және ой қорқынышы. Инстинкті қорқыныш бұл кәдімгі біздің генетикалық деңгейде орналасқан қорқыныштар, инстинкті қорқыныштар. Мысалы, дикий животный, да, сол аңдардан қорқамыз біз. Аюды кездестіріп қалсақ, жолбарысты кездестіріп қалсақ, біз қорқып қаламыз. Сонымен қатар биіктіктен қорқуымыз мүмкін, тереңдіктен қорқуымыз мүмкін, мылтықтан, қару-жарақтан, бұның бәрі біздің инстинкті қорқыныштарымыз, бұл норма болып саналады. Ал ой қорқынышы, бұл уже біздің ойдағы құрастырылған қорқыныштар. Қандай қорқыныш? Жұмысты ауыстыру, жаңа жұмысқа бару, собеседованиені өту, үйлену, тұрмысқа шығу, бала туу. Сонымен қатар, жұрт мен туралы не ойлайды, ұяттан қорқу, жаңа істен, жаңа хоббиден қорқу, жаңа навык, жаңа дағды алудан қорқу, адамдардан қорқу. Осының бәрі біздің ой қорқынышымызға жатады. Олар қайдан пайда болады? Олар бізде, біздің түп санамызда орналасқан. Мүмкін кішкентай кезімізде жиі-жиі естіген шығармыз, бізді ұрсып жүрген шығар. Сыртқа шықпа, өзіңді көрсетпе, тыныш отыр, сабағыңды оқы, ешқайда қатыспа деген сияқты, лишний сөз айтпа деп, біздің ішкі шабытымызды өшіріп-өшіріп, өскен кезде уже ол шабыт шықпай қалады, уже қорқыныш пайда болады. Бірақ бұл қорқынышпен жұмыс істеуге болады. Кез келген қорқынышты басқаруға болады. Жою деген маған ұнамайды, себебі қорқынышты толығымен жою қажет емес. Қорқыныш бұл сигнал. Қандай сигнал? Көбінесе бұл біздің ішкі рухымыздың алға бас деген сигналы. Қорқып тұрған жерге бару қажет деген сөз. Мысалы, жарты жылдан бері жаңа жұмысқа өтуді армандап жүрсіз. Әртүрлі компаниялардың бос вакансияларын қарап жүрсіз, сұрастырып жүрсіз жақындардан, бірақ әлі собеседованияға бармадыңыз, қорқып тұрсыз. Ой, қазіргі жұмысым бар ғой, сол айлығым бар ғой, аняха мен алмайды. Ол жердегі айлыққа соответствовать ету керек, мен оны өзіме жауапкершілік ала алмаймын, ол істерді қатырып істей алмаймын, мен әлі компетенциям жетпейді, білімім жетпейді деп өзімізге отмазка табамыз. Осы кезде қорқыныш бізге рухтың подсказкасы болып табылады. Осы жерге бар, сенің жаның осы жерге барғысы кеп тұр деп бізге сигнал береді. Егер екі адамды салыстырсақ, екі группа адамдарды, қорқатын адамдарды және жетістікке, бақытқа жеткен адамдарды салыстырайықшы. Екі группаны салыстырғанда айырмашылық тек бір нәрседе. Барлық адамдар қорқыныштан өтеді. Барлық адамдар қорқады. Барлық адамдардың ой қорқынышы бар. Даже бір өткен біткен миллионерлерде де сол қорқыныш бар. Бірақ жетістікке жеткен және қорқып тұрған адамның айырмашылығы неде? Бір қадамда. Жетістікке жеткен адам бірінші қадам жасаған. Сол қорқыныштың ішіне, сол қорқыныш орманына бірінші қадам жасады. Болды, осақ разница. Қорқатын адам сол бір қадамды істемеген, білмеген ары қарай не болатынын. Соны білмегеннен қорқып, бұрынғы өмірінде қалып кеткен. Жаңа возможностьтарды байқамаған, шабытының артынан жүрмеген. Көбінесе осы кез келген ситуацияда жаңа возможностьтар пайда болған кезде қорқыныштың ішіне бірінші қадам жасағаннан кейін қорқыныш кетеді. Әшейін бір мыльный пузырь сияқты жарылып жоқ боп кетеді. И уже екінші, үшінші, төртінші, бесінші қадам жасап тұрған кезде неге қорқтым мен? Қорқатын ешнәрсе жоқ қой деп өзімізге айтамыз.
Мысалы, велосипед тайдауды үйренген кезде, ең басында қорқып тұрасың, әсіресе ересек кезінде үйренген кезде. Кішкентайлар особо қорқпайды, оларда бұл система жоқ әлі. Қорқыныш системасы қатты орнатылмаған. Ал ересектер қорқып тұрады, ойбай, құлап қалсам не болады, жырылып қалсам не болады деп. Бірақ, как только равновесие ұстаған кезде велосипедте, спокойно уже, ой, қорқатын жерсе жоқ қой, тез үйрендім ғой деген ой келеді. Мысалы, мен самокатқа өткен жылы самокатты айдауға үйренгенмін. Ең басында напряженный болып айдап тұрғанмын. Қазір видеоны осы жерге қоям, тапсам. Кейін екінші рет мінген кезде спокойно уже 10 жыл айдап жүргенде ощущение болған. Сияқты көлік айдауда, биге қатысқан кезде, психологқа бірінші рет барған кезде қорқып тұрасың бірінші, а потом, ой, күшті екен ғой деп бара бересің. Сол сияқты кез келген жаңа событие қорқынышты, жай әшінен-әшін қорқыныш пайда болмайды ол жаңалықтан. Ол бізге сигнал, осы жерге жүр деп бізге осындай қызыл тряпкамен сигнал беріп тұрады. Қорқасың ба, онда кел мұнда деген сияқты. Мысалы, қараңыздар, өзіңіздің балдарыңыздан да пример алсаңыздар болады. Бірінші классқа барған кезде балаға, сәл волноваться етіп тұрады, қорқып тұруы мүмкін кейбіреулері. Бірақ сонда да барады ғой бірінші классқа. Ол не деген батылдық, жаңа ситуация, жаңа одноклассниктер, жаңа мұғалімдер. Бұл уже садик емес, сен әбетте ұйықтатып, басында сипалап өтетін. Бұл мектеп, сен уже өзің сабақтарына жауап кершілік аласың. Сенің өзінің артында рюкзағың бар, ішінде дәптерлерің, ручкаларың бар. Сен жаңа өмірге қадам бастың. И бірінші классқа барған бала, оның выборы жоқ, бармау деген выбор. Ол бәрібір барады. Кейін мектеп бітірген соң колледжге немесе универге түскен кезде тағы да жаңа коллективке келесің. Бұл да батылдық. Осындай өзіңнің қандай батылдықтан өткенің, қандай істерді, осындай қорқыныштарды преодолевать еткен жағдайларды еске түсіріп, даже жазып алсаңыздар да болады. Сол жерден көріп байқау қажет. Нені байқау қажет? Қорқыныштан өткеніңізді байқау керек. Сіздің денеңіз, психикаңыз есіне түсіру керек. А, мен осыдан өттім ғой. Мен молодецпін. Мен ананы үйрендім, мынаны үйрендім. Осындай жетістіктеріңізді кішкентай-кішкентай, үлкен болсын, кішкентай болсын, кішкентай болса көп жазыңыз. Өзіңіздің жетістіктеріңізді күшейту маңызды. Өзіңіздің көз алдыңызда күшейту, оны көріп тұру өте маңызды. Сол кезде сіз келесі қадам жасауға қорқынышыңыздың деңгейін азайтасыз. Уже өзіңіздің қорқынышыңызды басқарасыз. Алдында мен өкпе туралы видео түсіргем, оны да көрсеңіздер болады. Ол жердегі алгоритм де осы қорқынышпен жұмыс істеуге көмектеседі. Кейбіреулер айтады, мен қорқпаймын деп өзіне внушение жасау керек. Мен қорқпаймын, мен бәрін істей аламын деген сияқты. Жоқ, бұл дұрыс емес. Өз-өзіңізді алдаған қажет емес. Керісінше, өзіңізге шындықты айтқан дұрыс. Ия, мен қазір қатты қорқып тұрмын. Қатты қорқып тұрмын, енді қорқыныштымды білмеймін қай жеріме тығатынымды. Қорқам мен бұл ситуациядан. Бірақ қорқсам да істеймін. Я қорқынышым қасымда отыра берсін. Жарайды, осында бол. Деп өзіңіздің қорқынышыңызды как бы сыртқа шығарасыз. Қорқынышыңыз туралы дәптерге жазсаңыздар да болады. Или представить етсеңіз де болады. Сыртқа шығып, қасыңызда отырсыл қорқыныш. Қорқынышыңыздың сүретін салсаңыз да болады. Психикан ішінен қорқынышты шығару маңызды. И сонда да сол іске кірісу. Қорқып тұрған ісіңізге кірісу. Мақұл, қорқыныш, сен отыра тұр. Мысалы, қазір көлік айдауды үйреніп жатырсыз. Қорқып тұрсыз. Қасыңызда инструктор отыр. Сонда да қорқасыз. Сол қорқынышты артқы сиденьеге отырғызып қойыңыз.
Бірақ сол қорқыныштың қасына батылдықты да отырғысып қойдыңыз. Просто визуально представить ету керек. Қорқыныштың түрі қандай? Бір бұлт сияқты ма? Бір жануар сияқты ма? И қасында батылдық ол қандай? Жолбарыс па? Немесе күн ба жарқырап тұрған? Сол қасына отырғысыңыз. Екеу отыра берсін арттай әңгімелесіп. Сіз қазір конкретно істе сосредоточиться ету керексіз. Мен қаз айдам, мен инструкторды тыңдаймын. Болды. Я здесь и сейчас. Мен өзімнің қазіргі шағымдамын деп өзіңізге команда бересіз и ісіңізді жасайсыз. Қорқыныштан бір рет өтсеңіз, кейін екінші рет өтсеңіз, өткен шақтағы қорқыныштардан өткен опытыңызды есіңізге түсірсеңіз, батылдығыңыз үлкейеді. Батылдығыңыз күшейеді. И уже қадам жасауға жеңілдеу болады. Егер осы тақырыпта сұрақтарыңыз болса, маған астына комментарийға жазсаңыздар болады. Маған консультацияға келу үшін тоже астында сілтеме бар WhatsApp-қа және Instagram-қа. Егер видео қызықты, пайдалы болса, лайк бассаңыздар болады. Сіздер маған жаңа видео түсіруге шабыт бересіздер. Келесі көріскенше сау болыңыздар.